Арман Терекурумен эфирде күндізгі жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті мен Аризона университеті арасында келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жоғары оқу орындары арасындағы ынтымақтастықтың мүмкіндіктерін талқылау үшін Америка Құрама Штатынан делегация келді. Шетелдік әріптестер облыстың жетекші білім беру нысандарын аралады. Шетелдік қонақтар алдымен 11 қабатты жаңа оқу ғимаратының құрылыс барысымен танысты. Мұнда заман талабына сай 73 зертхана болады. Студенттер осылайша теориялық білімдерін инновациялық жабдықтарды пайдалана отырып шыңдай алады. Кейін меймандар университеттің профессор-оқытушылар құрамымен кездесіп, Қозыбаев университетінің даму жоспарлары талқыланды. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті Қазақстан Республикасының кейін көне оқу орындарының бірі. Университет миссиясы білім, ғылым және мәдениеттің зияткерлік орталығы болу. Бізде 7000-нан астам студент бар. Тараптар Солтүстік Қазақстан университетін Аризона университетінің сенімгерлік басқаруына беру туралы мәселені талқылады. Американың бұл жоғары оқу ордасы әлемдегі ең үздік 100 университеттің қатарына кіреді. Сонымен қатар студенттеріміздің екі дипломды білім алу мүмкіндіктері қарастырылды. Сізбен кездескенімізге қуаныштымын. Зор алғысымды білдіремін. Мұнда болу біз үшін зор мәртебе. Университеттеріңіздің деңгейі айтарлықтай. Жоспарларыңызда көңілге қонады. Әрі қарай ынтымақтастықты асыға күтеміз. Аризона университетімен ынтымақтастық екі жақты студенттері мен оқытушылар үшін мол мүмкіндік бермек. Шетелдік әріптестерге әр факультет туралы толық ақпарат беріліп, университеттің жетістіктері туралы айтылды. Регионально ориентированный, довольно молодой агротехнологический факультет. Агротехникалық факультет 2018 жылы ашылды. Ауыл шаруашылығы өндірісі мен тамақ өңдеу өнеркәсібінің түрлі салалары бойынша бакалавр және магистрлерді даярлайды. Ал инженерия және сандық технология факультетіне келетін болсақ, университетіміз қарқынды дамып келе жатқан факультеттердің бірі. Мұнда үш бағытта оқыту жүргізіледі. Факультетте жоғары дәрежелі ғылымдар кәсіпорындармен бірлесіп ғылыми жобаларды жүзеге асырып жатыр. Кейін делегация түрік компаниясы салып жатқан жаңа көпсалалы аурухананың құрылысымен танысты. Химия, биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі аймақтағы жетекші білім ордаларының бірі. Мұнда шетелдік қонақтарға мектеп оқушыларының жетістіктері жайлы жан-жақты білім беру жүйесі туралы айтылды. Оқушылар сарайы да назардан тыс қалмады. Делегацияға соңғы үлгідегі технологиялармен жабдықталған зертханалар таныстырылды. Маған бүгінгі кездесу ұнады. Балалардан болашақта жақсы дәрігерлер, ғалымдар мен суретшілер шығады деп ойлаймын. Мен осы орталық қызметкерлеріне осындай жетістіктер үшін алғысымды білдіргім келеді. Өңір қолайлы инвестициялық аймаққа айналған, сол себепті де облысымызға әріптестік ынтымақтастық орнатуға шетелдік компаниялар зор қызығушылық танытып отыр. Аяулым Жолмұқанова, Наталья Аитова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Жаңа оқу жылынан бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті студенттері жаппай күндізгі бөлімге ауыстырылады. Яғни қашықтан білім беру технологиялары жабылмақ. Айта кеткен жөн, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті студенттері сыртқы оқу бөлімінен қашықтан оқуға ауысқан еді. Бұл оқу форматы шалғайдағы елді мекендерде тұратын белгілі бір себептермен сабаққа офлайн режимде қатыса алмайтын студенттер үшін өте ыңғайлы болды. Енді әзірге қашықтан оқып жатқандардың есебінде тұрған 830 студенттің жағдайы не болмақ? Оқудың құны жоғарылайды ма? Әріптесім бейнематериалына назар аударайық. Манаш Қозыбаев атына Солтүстік Қазақстан университетінің студенттерін дүрліктірген мәселе Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі 2021 жылдың 25 қаңтарындағы бұйрыққа енгізген өзгерістері. Жаңа ережеге сәйкес педагогикалық ғылымдар, құқық, хореография, аспаптық орындау, авиациялық техника және технологиялар, құрылыс, денсаулық сақтау, әскери іс, ветеринария салаларындағы студенттер академиялық кредиттердің жалпы көлемінің 20% қашықтықтан, қалған 80% күндізгі оқу бөлімінде жалғастырулары тиіс. Бұл сапалы білім беру үшін жасалған. Жоғарыда аталып өтілген кадрларды даярлаудың қалған бағыттары бойынша пәндердің тең жартысы қашықтан, 50% университет қабырғасында оқытылатын болады. Бұл жерде екі түрлі сабақ кестесін қабылдауды бүгінгі күні біз жөн көріп отырмыз. Яғни педагогикалық мамандықтар бойынша оқитын студенттерге біз 5 апталық сабақ кестесін қоюды бүгінгі күні ұйғарып отырмыз. Яғни 5 апталық бір семестрде 5 апта келіп, олар университеттің ішінде оқу керек, я аудиторияларда отырып. 5 аптаның 2 аптасы мектептегі каникул уақытын қамтиды,
Бұл жерде атап өтетін жайт, 5 апталық сабақ кестесі тек толық жинақталған топтарға ғана арналады. Егер де шағын комплекті топтар болса, яғни оқу группасына 12 адамнан кем студент болса, онда күндізгі оқу бөлімінде толықтай оқуыңызға тура келеді. Әрине, бұл өзгерістер оқудың төлемақысына да әсерін тигізбек. Оқудың төлемақысы әрине жоғарылауы мүмкін. Бұл туралы енді жұмыс жүргізіліп жатыр. Неге? Әрине, білімнің сапасын арттыруды көздеп отырғаннан соң, біз әрине қосымша шығындар болады. Солтүстік өңіріндегі жалғыз жоғарғы оқу орының өкілдерінің сөзінше, бұл өзгеріспен келіспейім деген студенттер құжаттарын алып, өзге университетте оқуын жалғастыра алады. Әзірге студенттер арасында құжаттарын қайтарып алғандары жоқ. Жанбота Естайқызы, Әділ Нұршанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтар хабарымыз осы, алда орай болжамы. Аман сау болыңыздар.